Сәлем достар, сендермен бірге қаржы мектебі сабақтары. Бүгін біз өте қызықты, ал ең бастысы пайдалы ақпараттарға толы саяхатқа бірге аттанамыз. Достар, 2012 жылдың 1 желтоқсанынан бастап біз Қазақстанда жаңа мерекені тойлайтын болдық. Ол мерекенің аты Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні. Ал енді осы мереке неге аталып өтіледі? Бұл біріншіден Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ел алдында, республиканың алдында жасаған еңбегін мойындау үшін, достар. Достар, сонау 1991 жылдың 1 желтоқсанында Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақ Кеңес Социалистік Республикасының президенті болып сайланды. Міне, дәл осы себептен 1 желтоқсан бүгінгі таңда, яғни 2012 жылдан бастап бізде мемлекеттік мейрам, яғни тұңғыш президент күні болып табылады. Дәл осы жайлы бүгінгі сабақта біз сөз етеміз. Тұңғыш президент күні 2011 жылдың 14 желтоқсанында Қазақстан Республикасындағы мерекелер туралы Қазақстан Республикасы заңына толықтырулар енгізу туралы заңымен бекітілді. Оны алғаш рет келесі 2012 жылы атап өтті. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен қол жеткізілген алғашқы жетістіктердің бірі 1991 жылдың 16 желтоқсанындағы Қазақстанның егемендік алуы болып табылады. Нұрсұлтан Назарбаев әрдайым Қазақстанды қоғамда және жер шарында келісім мен бейбітті қолдауға аса мән берген. Елбасының келесі бітімгерлік қадамы 1991 жылы Семей полигонын жабу туралы жарлыққа қол қоюы болды. Бұл күн 29 тамыз Біріккен ұлттар ұйымының шешімі бойынша жыл сайын халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні аталып өтеді. Бүгінгі таңда Қазақстан халықаралық қоғаммен заманауи демократиялық мемлекет ретінде мойындалған. Достар, сендер мынаны білесіңдер ме? Біздің елбасымыз ТМД елдері президенттерінің арасында алғашқы болып халыққа жолдау жасай бастады. Қандай керемет, е? Ал оның жетістіктерінің бірі тағы не болып табылады? Мен сендерге айтайын, ол Қазақстан халықтары ассамблеясын құру болып табылады. Неге? Өйткені Қазақстанда 120-дан астам халық пен ұлттар тұрады. Сондықтан осы ұйым бізге қажет болды. Ал тұңғыш президент күні біздің елімізде қалай аталып өтіледі? Соған назар аударайық. Қазақстанда тұңғыш президент күні Нұрсұлтан Назарбаев елбасының штандартын салтанатты түрде көтеру мен мемлекеттік қорғау қызметінің жалауын табыстау рәсімінен басталады. Осы күні бүкіл ел бойынша түрлі мәдени, спорттық және басқа да іс-шаралар өткізіледі. Елімізде тұңғыш президент күнін атап өту бұл елбасымызға деген көрсеткен құрметіміз. Балақайлар, ал енді сендермен бірге мына интерактивті тақтамыздағы ойынды ойнап, егемендік алғалы бері еліміз қандай жетістіктерге жетті? Соны есімізге бір түсіріп алайық. Ал бірінші тақтаға шығатын Жанел. Мінекей, Жанел. Тұңғыш президент елбасының басты жетістіктерінің бірі бұл Қазақстанда ненің енгізуі? Ұлттық валютаны, ұлттық киімді, немесе ұлттық ас мәзірім бекен? Ұлттық валютаны, керемет. Өте дұрыс. Әр қарай жалғастырамыз. Кел, Алидар. Халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні неге 29 тамызда аталып өтеді? Өйткені тұңғыш ядролық сынақтың жүргізілуіне орай, екінші дүниежүзілік соғыстың аяқталуына орай, я болмаса
ядролық полигонның жабылуына орай ма екен? Ядролық полигонның жабылуына орай. Өте дұрыс. Расымен де достар, 1991 жылдың 29-ында, дәл 29 тамызында біздің Семей ядролық полигоны жабылды. Осы сәттен бастап бүкіл әлем бойынша 29 тамыз бұл халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні болып есептеледі. Әрі қарай жалғаймыз ойында. Кел, Ерасыл. Тәуелсіз Қазақстанның басты жетістіктерінің бірі елде нарықтық ненің құрылуы? Нарықтық саясат, нарықтық баға, әлде нарықтық экономика? Нарықтық экономика. Әрине, нарықтық экономика. Біздің осы тәуелсіздік алуымызға дейін біз қай мемлекетте болдық? Кеңестік одақта болдық, иә? Кеңестік одақта қандай экономика болды? Ол жерде жоспарлы экономика болды. Ал жоспарлы экономика ақыр аяғында сол кеңестік одақтың ыдырауына да өзінің үлкен әсерін тигізді. Содан кейін біз егемен ел болдық та, біздің экономикамыз жоспарлыдан қайда көшті? Нарықтық экономикаға. Әрі қарай жалғастырамыз. Кім келесі? Кел, Мирас. Саған да тапсырмамыз бар. Уайымдама. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың президенттік ету жылдарында жаңа не құрылды? Жаңа тарих, жаңа қорған, жаңа Астана. Жаңа Астана. Әрине, дұрыс, тамаша. Кім білет? Астана қашан көшірілді? 1997 жылы. Дұрыс, тамаша. Әрі қарай жалғастырамыз. Кім қалды бізде? Айбар. Айбар. Мінекей. Елдің экономикалық мәселелерін шеше отырып, президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазақстандық қоғамда бейбіт пен нені қолдауға аса мән берген? Бейбіт пен келісім, бейбіт пен той-думан, немесе бейбіт пен бақыт. Менің ойымша келісімді. Осыны естіген боларсыңдар, е? Көп рахмет, дұрыс. Бізде тағы да тапсырмалар бар. Оған мен жауап берейін, я? Сендер маған көмектесіңдерші. Жарай ма? Иә. Егемендік жолындағы республиканың алғашқы қадамы Қазақстанның мемлекеттік тәуелсіздігін жарияу болып табылады. Ол қай жылы болды? 1992. 92? 91. 89 емес пе? 91. Бір ауыздан 91 дедіңдер. Әрине, 1991 жыл. Балалар, сендер алдарыңа қойған мақсатты жақсы бұлжытпай орындап шықтыңдар. Барлықтарыңа 5. Құрметті көрермендер, мен өз кезегімде сіздерді барлықтарыңызды тұңғыш президент күнімен шын жүректен құттықтаймын. 2010 жылы Қазақстан парламенті Нұрсұлтан Назарбаевқа заң жүзінде тұңғыш президент елбасы мәртебесін берді. Тұңғыш президент елбасы өз мәртебесі бойынша халық қаһарманы атағына және жоғары дәрежелі алтын жұлдыз бен отан ордендеріне ие. Сонымен қатар Конституцияға сәйкес республика президенті елдің қарулы күштерінің қолбасшысы болып табылады. Балалар, 1997 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев алғашқы рет халыққа жолдау жасады. Кейіннен ол бәріміз білетін Қазақстан 2030 даму стратегиясы деп аталып кетті. Сол жылдан бастап жыл сайын еліміз халыққа жолдау жөнелтеді. Сонымен сол сәттен бастап елімізде көптеген реформалар іске аса бастады. Ол реформалар қандай? Экономика бойынша, экономика саласында реформалар болды. Қаржы саласында, өндірісте, жалпы өміріміздің барлық салаларына өзінің септігін тигізді, ықпалын тигізді, барлығын қамтыды. Және де соның арқасында еліміз көптеген жетістіктерге де жетті. Қазақстан 2030 стратегиясы бойынша бірқатар мәселелер мерзімінен бұрын орындалды. Бұл жайлы Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыты жолдауында тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жариялаған. Біздің қаржы мектебі бүгінгі күні
өте маңызды мереке туралы айтып беріп жатыр. Ол тұңғыш президент күні. Балақайлар, енді сабағымызды қорытындылайық. Ол үшін ойын ойнаймыз. Мінекей, мына ортадағы бағанда сендер Қазақстанның қол жеткізген жетістіктерін көріп тұрсыңдар. Сендердің мақсаттарың соған сәйкес суреттерді орындарына орналастыру. Сонымен бастаймыз. Келе ғой, Ерасыл. Мынау қалам саған. Қазақстан өз тәуелсіздігін жариялады. Қай сурет сәйкес келеді? Өте дұрыс. Көп рахмет. Жалғастырайық, Айбар. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстан нарықтық экономиканы құрып, елдің қаржылық жүйесін нығайтты. Төртіншісі. Өте дұрыс. Жалғастырамыз, достар. Келесі, Мирас. Ал Қазақстанда жаңа елорда, яғни Астана салынды. Бірінші. Тамаша. Орныңа отыра ғой. Алидар. Президенттің басшылығымен Қазақстанда халықтар арасында бейбіт пен келісім орнаған. Бейбіт. Өте дұрыс. Орныңа отыра ғой. Жанел, кел. Қазақстанның бейбіт бастамалары арқасында халықаралық деңгейде еліміз өз орнын тапты. Я, өте дұрыс. Орныңа отыра ғой. Мінекей, осымен біз ойынымызды аяқтадық. Достар, сендер тапсырманы бұл жұтпай жақсы орындадыңдар. Ал бүгінгі сабақтан біз не түсіндік? Алидар. 1997 жылы Астана құрылды. Яғни Астанамыз Алматыдан Ақмолаға көшті. Дұрыс. Жанел. Тәуелсіздік жариялағаннан кейін экономиканы құрып, қаржылық жүйесін нығайтты. Я, жақсы. Ерасыл. Президентіміз көптеген реформалар жасады. Я, соның арқасында біз көптеген жетістіктерге жеттік. Аха. Елбасы бастамасымен Қазақстан ассамблеясы. Я, Қазақстан халықтар ассамблеясы құрылды. Өте дұрыс. 1991 жылы Қазақстан тәуелсіздігін жариялады. Өте дұрыс, Мирас. Достар, елбасымыз Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында ел көптеген жетістіктерге жетті. Неге? Себебі елбасымыз көптеген реформалар жасай бастады, е? Соның арқасында еліміз көркеюде, әзірдің өзінде. Мінекей, сол кісінің арқасында бізді төрткүл дүние демократиялық, зайырлы, өте заманауи мемлекет ретінде таниды. Достар, осыменен қаржы мектебінің кезекті сабағы өз мәресіне жетті. Бүгінгі мерекеміз тұңғыш президент күні құтты болсын.